Бәне сәлем, кешірім сұратқан видео жариялау әдісі абсурд деңгейіне жеткен сияқты. Біздегі шенеуніктер де, полиция да дау туғызған оқиға күдікті адамдардың кешірім сұрап тұрған видеосын желіге таратып жіберуді әдетке айналдырған болатын. Бірақ неге абсурд дейсіздер ғой? Онда қараңыздар, Павлодар облысы Егіндібұлақ ауылының тұрғыны алдымен мына видеоны жариялаған еді. Ақпан мен қаңтар айы сияқты 2 метрге дейін есіктің алдын үйіп тастаған қар. Кешеден бері осындай қарлы боран біреуді біреу көрмейді. Есігіміз ашылмай жатыр. Үйден шыға алмай жатырмыз. Бұны желі жүртіп бөлісіп, шу басталған соң ауыл әкімі тұрғынның үйіне келіп, әкімдікке ешқандай арызым жоқ деп айтқызып, кешірім сұрап тұрған видеоны жариялап қойыпты. Онда көріп алсақ. Менде ешқандай да жалып мұнда жоқ, дай сақтасын. Таңертең сол немеремді мектепке жіберген кезде есікті ашқанда, есік жабылып қалған екен, соны кішкене қалақпен аштым өзім оған мен. Ешкімге ондай жалып жасап атқан жоқпын, дай сақтасын. Жарайды, апа жақсы, енді оны бет алды салмаңыз дейді, осындай болып шыға келесіз. Кешіріңіз, кешіріңіз. Міне осылай желіде тағы да шу басталды. Жұрт Гүлбану Әбенова сияқты Қазақстан халқы өмір сүргені үшін күнде таңертең оянып, таза ауа жұтқаны үшін сіздерден кешірім сұрайды әкім мырзалар деп ашуланып жазып қойды. Ал Әтіргүл Рахымова ауыл әкімдері қалай тез жұмыс істейді өз? Басқа да қордаланып қалған проблемаларды дәл осылай тез шешіп тастаса тіпті жақсы болар еді деп әзілдеген екен. Міне Рашид Әуезов те заңға қарсы жауған қарды түсіруге болмайтын болып тұр ғой сонда деп күледі. Мұса Ғали бұл жабайылық, шектен шыққандық, сауатсыздық қой деп айтыпты. Міне осындай шудан кейін барып Баянауыл ауданының әкімі қол астындағы қызметкерлер, нақтырақ айтқанда ауыл әкімі тапсырмамды дұрыс түсінбей қалыпты. Сол себепті ауыл тұрғынынан кешірім сұраймын деп реакция білдірді. Ал бүгінгі менің айтарым осы. Азаттықтан алыстамаңыздар, лайк басып пікір жазып тұрсаңыздар тіпті жақсы болар еді. Келесі кездескенше.